Армысыздар, құрметті қандастар! Бүгін біз қандастар тарапынан жиі қойылатын сұрақтарға жауап береміз. Ендеше кеттік. Қазақстанға көшуді жоспарлаған этникалық қазақтар ең алдымен не істеу қажет? Ең алдымен сізге қоныстанатын елді мекенді нақтылау қажет. Иә, сіз Қазақстанның кез келген жеріне қоныстана аласыз. Дегенмен, елімізде қандастардың көшіп келуіне басымдық берілген өңірлерде бар екендігін айта кеткен жөн. Бүгінгі таңда қандастарды қабылдаудың өңірлік квотасы қарастырылған 5 облыс бар. Олар Ақмола, Павлодар, Қостанай, Солтүстік және Шығыс Қазақстан облыстары. Аталған өңірлердегі елді мекендер бойынша жан-жақты ақпарат алғыңыз келсе, біздің erulik.kz сайтымызды пайдалануыңызға болады. Сіз сайтымызға кіріп, әрбір өңірдегі елді мекендер таңдау арқылы жергілікті аймақтың әлеуметтік-экономикалық жағдай, климаты, өнеркәсібі және демографиялық ахуалы сынды ақпараттармен таныса аласыз. Қосымша сұрақтар бойынша отандастар қорының 1404 байланыс орталығына хабарласуыңызға болады. Біздің сарапшылар сізге репатриация бойынша және басқа да сұрақтарға жауап береді. Сіздермен болған мен Айша, келесі көріскенше.